Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның 65-06 әскери бөлім қызметкерлері бүгін таң азаннан тыным таппады. Қосым техникалар мұнтаздай тазаланып саптық алаңға қойылды. Бөлімдегі жылдық жоспарлы тексеру жайлы тілші әңгімелейді. Бұл тексеру жұмыстары ұлттық ұлан әскерінің және оңтүстік өңірлік қолбасшылығының жоспарына сәйкес жүргізілуде. Жоспарлы қаралымда техника, қару-жарақ, байланыс, радиация, химиялық, биологиялық қорғаныс мүліктерінің сапасы тексерілді. Бөлім техникалары кез келген жағдайға дайын болуы керек. Жылдық техникалық байқауға дайындық үстінде қазір комиссия мүшелері келді. Сол комиссия мүшелеріне жылдық техникаларды байқауға техникалардың бәрін бір тізбекке қойып, тексеріс барыстарын бастайды қазір. Техникалардың қазіргі жағдайын бақылауға арнайы комиссия келді. Бақылаушыларды ұлттық ұлан оңтүстік өңірлік қолбасшылығының техника және қару-жарақ жөніндегі орынбасары Игорь Поповский бастап келді. Олар барлық құрал-жабдықтарды мұқият тексеріп өз бағасын берді. Байқаудың басты мақсаттығы жауынгерлік әзірлікті ұдайы сақтау және құраммен кез келген уақытта жүктеген тапсырманы орындауына қажетті жағдайлар жасау болып табылады. Техникаларды жаңарту мәселесі бізде шешіліп жатыр. Биыл бізге 50-ден жуық жаңа техникалар келіп жатыр. Оны келген кезде оңтүстік өңірлікке бәріне келеді ғой. Содан бізде оңтүстік 10 частьқа, 10 бөлімге бөлініп 5-6-дан түптен келеді. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланының 65-06 әскери бөліміне тиесілі 200-ге жуық техника бар. Олардың жарамдылығы әрдайым қатаң бақылауда. Биыл бөлімді тағы жаңа техникалармен қамтамасыз ету көзделген. Бұл жолғы тексеруден бөлім қызметкерлері оң баға алды. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.